Саламатсыңдар ма балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сабақтың тақырыбы зат есім. Сабақтың мақсаты оқыған мәтіннің тақырыбы мен мазмұнының өзара сәйкестігін, мәтіндегі негізгі ойды және негізгі мен туынды зат есімдерді табатын боласың. Өткен сабақты қайталайық. Заттың атын білдіретін кім, не, кімдер, нелер деген сұраққа жауап беретін сөз табы зат есім деп аталады. Зат есім кім, әже, кімдер, балалар, не, ағаш, нелер, кітаптар. Оқулықтағы 22-ші жаттығуға көңіл аударайық. Мәтінді оқы, ұзақ. Бірде орман ағаштарын ауруға шалдықтыратын, жебір құртпен күрес жүргізетін арнайы бригада шақырылды. Мұнда келген бригаданың адамдары орманда қаптап ұшып қонып жүрген ұзақтан басқа бірде-бір жұлдызқұртты көре алмай қайран қалады. Сөйтсе, ұзақ келіп, жұлдызқұртты тазартып қойған екен. Ұзақ мешкей құс, ол тояттау үшін толып жатқан зиянды жәндіктер қажет. Ал балапандары пайда болған кезде бұрынғыдан да көп жұмыс істеуіне тура келеді. Ұзақ әдетте топтасып, ағаш басына ұя салады. Зиянкес жәндіктерді жойып, табиғатқа қыруар пайда келтіреді. Рас, ұзақтардың кейде жаңа көктеп келе жатқан бидай, жүгері, күнбағыс өскіндерін жұлып жейтіні бар. Мұндайда оларды өлтірмей, егістікке күзетші қойып, қуалап жіберу қажет. Себебі ұзақтың зиянынан пайдасы көп. Ал балалар, мәтін не туралы екен? Мәтіннің мазмұны мен тақырыбы бір-біріне сәйкес келеді ме? Мәтін не туралы? Мәтін ұзақ құс туралы екен, е? Демек, тақырыбы мен мазмұны, мәтіннің мазмұны сәйкес келеді екен. Мәтіндегі негізгі ойды анықтайық, балалар. Мәтіндегі негізгі ой не? Құстың адамға пайдасы туралы екен. Құстарды қамқорлыққа алу керек, құстарды өлтірмеу керек. Құстарға қамқор боламыз, өйткені құстар адамға өте пайдалы құс екен. Ал енді балалар, мәтіннен зат есімдерді тауып, негізгі немесе туынды екенін ажыратайық. Ұзақ, құс, ұя, бидай, жүгері, күзетші, күнбағыс деген сөздер зат есімдер, балалар. Ал енді қайсысы негізгі, неге, қайсысы негізгі, қайсысы туынды зат есім екенін ажыратайық. Ұзақ, құс, жүгері, бидай деген зат есімдер, балалар, негізгі зат есім болады, өйткені ешқандай қосымшасыз, жұрнақсыз зат есімдер. Ал енді күзетші деген зат есіміміз жұрнақ жалғану арқылы жасалып тұр. Түбірі күзет, ші жұрнақ. Олай болса, ережемізді қайталайық. Зат есімдер негізгі зат есім және туынды зат есім болып бөлінеді екен. Негізгі түбірден ғана болған зат есімді негізгі зат есім деп атаймыз. Мысалы, ана, жер, көз, құс деген сияқты. Туынды зат есім түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған зат есімді туынды зат есім деп атаймыз. Мысалы, іскер, түбірі іс, кер дегеніміз жұрнақ. Байлық сөзінің түбірі бай, лық дегеніміз жұрнақ. Кітап түбірі хана, жұрнақ, кітапхана. Сонда кітап деген сөзден жаңа сөз туындады. Жаңа сөз туды. Кітапхана деген сөз туды. Ал енді балалар 23-ші жаттығуға қараймыз. Жаңылтпашты жатқа жаз дейді. Шын еңбекшіл, өрмекші, өрмекші, шын өрнекші. Туынды зат есімдерді тауып, сөз құрамына талдаймыз. Алдымен жазып аламыз.
Енді туынды зат есімдерді табайық. Өрмекші, түбірі. Өрмек, доғал сызықпен белгілейміз. Ші дегеніміз жұрнақ, үш бұрышты қарындашпен, үш бұрышпен белгілейміз. Өрнекші, түбірі. Өрнек. Ші дегеніміз жұрнақ болады екен. Қане, өздерінде осылай белгілеңдер. 24-ші жаттығу. Негізгі зат есімдерге ш, ш жұрнақтарын жалғау арқылы туынды зат есімдер жаса. Керекті сөздер: мүсін, дойбы, сауын, егін, мал, би, жылқы, күй, сиқыр. Осы негізгі зат есімдерге ш, ш жұрнақтарының тиістісін қойып жазуымыз керек. Алдымен негізгі зат есімдерді, сонан соң туынды зат есімдерді топтап жаз дейді. Қане тексерейік. Мүсін ш, дойбы ш, сауын ш, егін ш, мал ш, би ш, жылқы ш, күй ш, сиқыр ш. Жақсы. Бәріміз тексерейік. Ал енді балалар ойнайық. Кезекті ойынға берейік. Не көрсем, соны жазамын. 1 минутта табиғат құбылыстарының атауын жазып шығуымыз керек. Бірінші ол не? Қандай табиғат құбылысын көріп тұрсыңдар? Қар. Екінші жаңбыр, кемпір қосақ, бұршақ, найзағай және жел екен. Жақсы, тамаша. Балалар, үйге тапсырма. 25-ші жаттығу, 15-ші беттегі 25-ші жаттығу. Қоян туралы білетін мәліметтеріңмен кестені толтыр. Осы тірек сөздермен мәтін құрастыр. Қандай мәтін шықты? Жазған тірек сөздеріңмен қоян туралы мәтін жазуымыз керек. Қоян түрі қандай, түсі қандай қоянның, оның қандай қасиеті бар және қоянның қандай пайдасы бар екен. Жақсы, олай болса бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.